Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтеновтің тапсырмасына сәйкес қаладағы нөмірі 2-ші көп салалы ауруханада күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Осыған орай қала әкімінің орынбасары Мәулен Айманбетов жөндеу жұмыстарының барысымен танысты. Іргетасы 1975 жылы қаланған бұл ауруханада осы жылға дейін күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмеген. Ұзақ жылдар бойы Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ-түрік университетінің балансында болған. 2018 жылдан бастап Шымкент қаласы әкімінің қаулысымен денсаулық сақтау басқармасына берілді. Қазіргі уақытта нысандағы күрделі жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Жөндеу жұмыстарымен және нысандағы құрылысшы мамандармен егжей-тегжей танысқан қала әкімінің орынбасары Мәулен Айманбетов мердігермен жұмысты техникалық қадағалаушыға нысанды уақытынан кешіктірмей бітіруді және жұмыс сапасын жақсартуды тапсырды. Аталған нысан бас корпустан босану бөлімінен және емханадан тұрады. Емханада орналасу бағыты бойынша 50 мың тұрғын тіркелген. Тәулігіне 700-ге жуық азамат дәрігерлерге қаралады. Босану бөлімі бұрын 2-ші деңгейлі перинаталдық көмек көрсетіп келген. Күрделі жөндеу жұмыстарынан кейін 3-ші деңгейлі перинаталдық көмек көрсететін босану бөлімі деңгейіне өткелі тұр. Ауруханаға қазіргі жөндеу жұмыстары барысында ауыр медициналық құрал жабдықтар, атап айтқанда КТ аппараттары, заманауи рентген, ангиографиялық қондырғы және өзге де медициналық құралдар орналастырылуда. Нысанның бас корпусында 400 кісілік стационар жұқпалы аурулар стандарттарына сай төсек орынмен жабдықталып отыр. Басқа уақытта қалыпты жағдайда емделушілерге қызмет көрсетеді. Сондай-ақ мұнда жансақтау бөлімшесі үлкейіп, инсульттік орталық және нейрохирургиялық бөлімше ашылады. Мердігер мекеме Юкстрой сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі аурухананың жыл соңында пайдалануға берілетінін жеткізді. Айгерім Дәулетбекқызы, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.